Ага, қызыл телпектегі қыз. Иә. Ғалым қалай? Жақсы, рахмет. Аша, өзі қаным, өзіңіз қалайсыз? Керемет, рахмет. Иә, көңілге жақсы. Кеше не істедіңіздер? Кеше кездесу болды. Бір неге бардық? Торговый центрға, сөйтіп кездесіп, әңгімелесіп, ары қарай шақырсақ, өзі айтып берсек. Жарайды, ендеше шақырайық. Мұрат, келіңіз. Мұрат, қош келдіңіз. Қош көрдік. Гүлшоқтармен келіпсіз, жарайсыз. Сонымен, кеше біз көрістік дейді, бір сауда орталығында. Сөйтіп, не істедіңіздер? Жақсы танысты орын алды ма? Кеше кесісін шамал жүріп қайттық, әңгімелесіп, бір-бірімізді жақыннан біліп. Не десек болады? Мен сіздерге айтқандай, мен негізі қатал жігіттін, сонымен Ая екеміз отырып, мен тұрамында өзімді условияларын қойып кетем ғой. Қандай? Қатал ретінде Ая тұрады, таң қалып қалады. Но сенікі жайыма деп шығады. Кішкене былай не дедің? Жаңағы кеше бұл кісі кішкене қаталдау екен. Соған мен айтам ғой, сіз кішкен жұмсақ болсаңыз, өткені қыз баласы нәзіктеу. Және де сіз мен бірінші рет көріп тұрсыз. Қаталдығы қай жерінен көрінді? Қаталдығы сөзінен. Өткені мен келдім, нақты-нақты маған тұртта осылай да осылай осылай, мен осында қаталмын, осылай осылай болады. Сен мен тұндауын керексің, бүйтін керексің, сүйтін керексің. Ол кезде таныстық әлі басталған жоқ. Ең танысып келе жатқанбыз. Ол кезде мен айтқан болатын, кішкене жұмсақ болсаңыз. Себебі біз бірінші танысып тұрмыз. Мен сізді білмеймін, сіз мені білмейсіз. Және де первое впечатление деді ғой. Сол себепті кішкене жұмсақта болсаңыз деп айтқан болатын. Және де өте көп тақырыптарға әңгімелестік. Бұл кісінің мінезі жайлы, менің мінезім жайлы. Және де өмірге деген көзқарасымыз қалай. Және де мінезіміз кішкене бір-бірімізге ұқсайды екен. Өткені бұл кісінде өзінің бір қойған мақсаты, талабы бар. Мен де айттым өзімнің ойымды, мінезімді де көрсеттім десем болады. Өткені, я, барынша ашылдым. Енді... Я, сонымен Ая шамалы сабыр сақтап, сенікі жайыма деп, аманшылық па деп сұрады. Кейін сосын ойлағаның не деп. Кейін сосын мен өзім сөзімді айттым, Ая да өзінің ойын айтты. Сонымен положительный решение келдік қой пока что. Я негізі, аға. Өте көмп әңгіме айтқан болатын біз. Негізі, бір-екі шаруаларым бар еді, сонымен аяғы сразу айтын, мен сені көп отыра алмайын деп ша. Кез сосын бір қарасаң, өші екі сағаттан көп отырып қойбыз ғой, уақыт езет кеткенін қарасын. Өзім таң қалып қалам. Сөйтіп? Ерекше бір кездесу болыпты. Иә, өткені анда айтады ғой, напряженный кездесу дейді ғой. Ол кісі келді, өзінікін айтты, мен келдім, өзімдікін айттым, сосын айттым. Қазір екеуміздің неміз, общениеміз дейді ғой, сөйлескеніміз кішкене напряженный болып тұр. Өткені сіз өзіңізкін айтасыз, мен өзімдікін айтамын. Келіссөз болған сияқты, иә, келісу емес. Иә, бір сондай нәрсе болды да, бір біз екеуміз таныс емес, бір кабуд ұрысуға келген сияқты болдық та. Бірімізді жеу үшін келген сияқты болдық. Бірақ аяқ жағында бірімізді түсініп, ойымызды енді бірімізді түсініп, ойымызды дұрыс жеткіздік. Және де мен бұл кісіге айтамын. Ой, мен егер маған адам ұнамаса, мен тұрамды кетіп қалам. Сосын айтам ғой артынан, егер қазір мен бастасам сөйлеп, мен емес сіз тұрып кетесіз деп. Сонымен алғасын тұрып кетіп қаласың ба деп па? Жоқ, бәрі керемет. Негізі Аян маған мінезі өте керемет, ұнады. Сол үшін енді айтады ғой, горе желанием узнать ее поближе. Горю желанием одним. Ая, ең басы көрермендерде қызығып отырған шығар. Сенің болашақ жарыңның мінезі осындай болса, қатал, тыйым салатын көп дүниеге, сені бүйтіп алақанында ұстайтын кәдімгідей, бірақ жұмса жұдырығында қалдыратын, сондай жігіт болса қалай өзің? Құттайтын едім. Өткені көп жігіттер келген кезде, мен мінезім осындай, мен мынандаймын деп келген кезде, бірақ әңгіменің аяғына келген кезде ондай жігіт болмай шығады. Мінезі жұмсақ болып шығады. Мен ойымша көп жігіттер өздерін қатал қып көрсеткісі келеді. Мен осындаймын, мен мынандаймын деп, бірақ артынан ашылған кезде ол жігіттің түп аяғы ондай жігіт емес екен болып шығады. Ондай емес болып шығады. Және де түсінесің, осы кісінің ығына кірсең, бір кішкене еркелеп нетсең, өзгеріп шығады екен. Және де
қатал жігітті әрине көп қыздар қалайды. Я қатал жігітті күтем. Мені мысымды баса алатын. Отыр десе отыр, тұр десе тұратын. Ендеше менің ойымша сондай жігіт келген сияқты. Жарайды. Қатысушылардан сұрақ бар ма? Жандәулет, микрофонды алы ғой қолыңа. Ассалам, қош келдің. Ассалам алейкум. Сауасына шығам. Рахмет. Ассалам алейкум, бауырым, қош келдің. Ассалам алейкум. Енді жалпы менің ойымша, Аша хан, жаңа алғаш кездесуде кеп, мен мынандайым демей-ақ, іспен сізге қасиетіңіз ұнамайды, кішкене өзгертемеймін, жай ғана өзімнің бірінші сіз жайлы ойым деп айттым. Бұл кісі енді кішкене ашуланшақ, және де бетке айта салады екен көп нәрсені, адамның көңілі дегенге жоқ екен, және де ара қатынасқа жаңағы айтты ғой, бұрында ара қатынасым осылай қатты серьезно жүрмегем деп, бірақ енді жүрген екен, сонда да кеше айтып қалдым да, жүріпсіз ғой сонда да деп, сол жағынан кішкене ашылмайды да көп. Ашылса, бірақ өте жақсы кісі негізінде. Жанна? Қош келдіңіз. Сізге сұрақ. 19-20 жаста қыздар тұрмысқа шықса, соған көз қарасыңыз қандай болады сіздің? 18-19 дейсіз ба? 18-19-20 жаста. Если өмірге бұлай алып қарасақ, 18-19-20 жасқа дейін уже отбасы құру керек қыз бала. Уже 20 жастан асқаннан кейін, әкешесінің, жұрттарының, қарындастарының, мысалы, родственниктерінің сөзіне уже құлақ аса бастайды, тыңдайды, «Я, мынаусы дұрыс емес қой, анау дұрыс емес қой» деп, уже адам таңдауы бастайды. Жас кезінен уже қызды ұстасаң, уже өз өміріңе, мысалы, пастырайыпса етеді, мысалы, тәрбиелесін, мысалы, ертерек тұрмысқа шыққан дұрыс деп ойлаймын. Не ғұрлым жас болса, соғұрлым ыңғайлы дейсің ғой. Солай десе де болады. Бір. Мұрат бауырым, ассалам алейкум. Алғашқы кездесуден ақ бірден өзімнің қаталамды көрсеттім деп отырсың ғой. Условияны қойып тастадым. Солай болып қалып. Условияны қойдым деген екші, бүйтпе сөйтпе деген сияқты. Сол бір қойған условияны бір екі үшін атап өте аласың ба? Бүйтпе сөйтпе деген сияқты бір. Айтып бере аламын, иә. Былай алып қарасақ, мысалы, мен кеше Ая келдім деймін, мен саның қасыңа келдім деймін. Мен білем, мысалы, менен басқан, мысалы, үміткерлерден келіп жатқан шығар, одан алдын үміткерлер келген танысқансын деп. Мысалы, мен саған, ол маңызды емес едім, мысалы, мен саған келдім ба, ары қарай тестімен мендік бол дедім. Пока екеуімізде бір шешімге келмегенше мендік бол дедім. Мен, мысалы, еркек басыммен өзімге это не позволяю. Мысалы, мен үшін ең маңызды қазір Ая. Ары қарай мен варианттар іздемеймін, мысалы. И сенен де сұрайтын осы дедім. Аяда, мысалы, мен сөзімге келісті. Ол да айтты. Өз ойын айтты. Сендік болам деді ма не? Жоқ, сендік болам деген жоқпын. Ойымды айтқан кезде мен айттым. Мен қазір қалауымдамын, және де я, мен әрине мен үміткер күттім. Бірақ мен олармен таныс дос болып қалдым. Және де мен осы жерде отырғаннан кейін әр үміткерім сыйлаймын, және де басқа жігіттермен сөйлеспеймін дедім. Түсінікті. Дина? Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Енді Аяның мысын басу үшін қандай әрекеттер қолданасыз? Тағы да бола ма? Аяның мысын басу үшін қандай әрекеттер қолданасыз? Немесе қалай мінезін басасыз деген сұрақ? Аяның мінезін қалай басамыз? Әрине сөзбен. Аяның мінезі, мысалы, көз қарасы. Сіз бағана кешіңіз айтыватса, сөзбен или іспен? Или екеуімен бе? Екеу де әрине болады ғой. Но, мысалы, мен бұлай айтарым, Аяның көз қарасы дәл менікі сияқты десе де болады. Альмира? Негізі, қош келдіңіз, қайырлы күн, жалпы жұмаға болсын. Бірақ мен Динаны айтатыным, ол сөзбен іспен болғанда, іспен дәлелдейтін іс бөлек болады. Сөзбен дәлелдейтін іс бөлек болады. Альмира, сөзіңізді алдыңда, бізде жарнама уақыты келіп қалыпты, жарнамадан міндетті түрде жалғастырады Альмира. Бір минута, Аяның шешімін жарнамадан кейін білеміз, ал жарнама